Көн Ақтөбе, Кіші Ақтөбе деген жердің бәрі сол біздің балдарынікі. Сол ғой. Берген, иә, иә. Мыңбұлақтың бері қарай баурайы бәрі. Бәрі. Бұл жаңағы мынау кешегі жаугершілік болғанға қалмақтар, жоңғарлар бір шабуыл жасағанда, мынау сенің сығанақ қалаң мынау. Иә. Сунақ ата. Бұның аты сығанақ болған. Бұл үлкен қала болған. Бұның жаңағы айналасының бәрі қорған ат шаптырын. Көрген шығарсың, бардың ба, бармадың ба? Көрмедім. Қазақтарға шауыл жасы сырдың бойындағы елге мынау отырарым дейді, сауран дейді, жалақорған дейді, сығанақ дейді. Осы қатарда бәрі кәдімгі Сырдарияның жағасына орналасқан жаға. Аққұдық дейді, Ақтас дейді. Осылардың бәрі сол уақытта жауға жаңағы таудан асып келеатқан жауларды тоқтату үшін істелінген қамалдар бәрі, қорғандар. Ақтөбеде сондай қорғандар. Иә, мына көккесене дейді. Көккесене. Иә. Бәрі сол жаңағы жау Қаратаудан асып келеатқанда сол анау мұнар ғой үлкен. Оу, сол ана қаралдап тұра деген ғой. Мұнарана. Иә, ана таудан асып келеатқан жаулар. Ақтөбеде сондай мұнаралардың бірі ғой, иә? Иә, сондай жаңағы қарауыл төбе болған ғой. Қарауыл төбе дейді оның атын. Үлкен Ақтөбе? Иә, кіші Ақтөбе екеуі де қарауыл төбе болған. Мыңбұлақтардан асып, мыңбұлақтардың ұлтан Қаратаудан келе жатқанда сол мынау жаңағы сығанақ. Мына жерде бізде сығанақ. Сүйіндік жол деген жол бар екен ғой. Сүйіндік жол деген. Сүйіндік деген жол бар ма сол жақта? Соғымдық деген екен баяғыда ғой тарихта. Иә, иә, ол елі жер болу керек, мыңбұлақтың үстінде болу керек ол елі. Ол асу мынау неге сол жаққа қарай асатын? Иә, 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 сол жаққа қарай асатын сол жол бар. Жол бар ма? Жол бар, ол неден жон дейді, таудың басынан асып түседі. Жон дейді де қояды, иә? Иә, иә, сол. Ал енді сол сондай болды енді. Ақтөбенің түсі ма сол? Иә, Ақтөбенің ар жағында. Ар жағында. Иә, Ақтөбенің ар жағында. Ар жағы мына Қаратаудан асқан екен, ар жағы созақ қырлығым болады ғой, созақ болады ғой ар жағы. Бәрі құм болады ғой. Оо, шуға дейін. Бұл енді бұлымен бітті ма? Иә. Енді біз жағы 29-шы жылдан 33-ші жылға дейін мынау Авангардтың жерінде мешітте колхоз болдық. Коллективизация деген жаңағы ұйымдастырып бір шаруашылық болатын болды. Соның аты әуелгізде не таймыз деп, кейіннен барда екпінді болды. Әуелде не деген? Алғашқы жердегі аты оның не деді? Коммуне. Коммуне. Коммуна. Коммуне болған. Коммуна. Кейіннен барғанда жаңағы атын бұл қояйық деп, бұл екпінді қойған. Екпінді қойған. Екпінді деп неге қойған дейсің ғой енді, сұрап қойған. Екпінді неге аталған? Бұл 29-шы жылғы мен 33-ші жылғының арасын айтып отырмын. Содан барғанда ашаршылыққа ұшыраған. Ол жаға кім келген? Калашокин. Калашокин келіп, мына ашаршылыққа ұшыратып, малдың бәрін қырған. Бай деп бай құлақтарды ұстаған, бай деп ол малдарды. Бұл Ресейдің саясаты негізі қазақтарды тұқым қалдырмай қырып беру керек болған. Жерді босату. Жерді босатып, Ресей егеленіп қалмақшы болған. Мал құрды. Ел жұтады, сырдан жағы қара неден жез қазғаннан арқадан көшіп келгенмен енді ашаршылыққа ұшырады. Бұл енді жаңағы үкіметтің уағында Сталиннің жаңағы заманындағы болған тірлік бәрде. Қазақстанды жаңағы көшпелі жүрген қазақтардың бәрін кәдімгі малын қырып беру керек деп, өзін ашаршылықпен өлтіру керек деген мәселе болды. Қол көтерді. Содан кепеде жатып 7-8 адам, мен көшкен жоқпын ғой, білемін ғой оны. Біздің жағы әкеміз өліп қалғаннан кейін шешеміз 35 жасында Жәуке ағамызға тиген, жеңгесі ғой. Біз әкеміз өлгеннен кейін қайнысына тиді. Біздің жаңағы ағамыз, әр әкеміз Жәукені білесің ба? Ол темір ұста болған. Сонда жаңағы бір кепеде 7 адам, 8 адам өліп қалғанын көзіммен көрдім мен. Аштықта, ол мешітте. Мешітте. Е, ол уақытта там жоқ қой, бәрі кепеде ғой, кепе. Кепе, иә. Жемлянка дейді ғой, кепе. Кепеде. Сондай аштықтан өліп қала берді адамдар. Тамақ жоқ. Доңыз өлең деген шөпті жаңағы қуырып қойып, тал сияқтарын пісіріп жеген. Сосын жаңағы сырдың бойында балық аулаған. Балық аулап, әйтеуір біреу жарым адам аман қалған. Сонымен аяқ жағы барғанда енді коллективизация, бір ұйым ашу керек. Коммуна деген бір қалқоз ба, сондай
соған әкет тіреген қой енді. Соны байғұлақтары кетті, мал қырылып баған, байғұлақты ұстаймыз деп қашып Өзбекстан, Тәжікстан бәр қашып кетті енді. Қолға түскендері түсті. Ол уақыттарда белсенді кімді? Алтынбай деген белсенді болған. Алтынбай. Дүйсен Шегебаев деген Шегем. Біздің Сунағата да қайтыс болды. Ода сол белсендінің біреуі шашалса басалатын. Біреу кім? Олар сол кезде сол ашаршылық кезінде. Ақсақалдық келіп белсенділер. Сауат жоқ қой. Саясатқа түсінбейді ғой. Білмейді. Олар төк кәдімгі қолына шуақ бар алып, ой. Бой десе бар. Бола берген. Неге? Әпсәми деген, мынау жұлдызда Әпсәми ұмытпа, Әпсәми деген болған, біздің балтаны қырған сол, Әпсәми. Әпсәми, Шегенбай Дүйсен. Ол кімдер не істеген? Белсенді болған ғой, белсенді. Белсенді просто ауылдың адамдары ғой? Біреу жақ Қоңырат болған. Біреу Қоңырат болған. Қайсы ол? Қоңыраттың бошбаны болған. Әпсәмет пе? Әпсәметтен бала жоқ. Сосын жаңағы кім? Тойлыбек. Тойлыбек. Ода белсенді болған, Тойлыбек те белсенді болған. Милиция болған. Сосын мына төңкерісті Алтынбай деген болған. Ода жа белсенді болған, осы екпінді басқарған соң Алтынбай болған. Одан барғанда енді не? Жаңағы байғұлақты ұстайтындардың бәрі қырылып кеткенде өздерін байғұлақты ұстайтын болғаннан кейін Өзбекстан, Тәжікстанға барып ауып қашып кетті. Енді қалғандар бар ғой енді азынаулақ. Қалғандар ашаршылықтан өле бастады. Қалашоқының заманында бұл. Сосын 33-ші жылы, 32-ші жылы мен 33-ші жылдың арасында Бәуен Қожа ол районда істеген. Районда... Бәуен Қожаны көрдік қой бала кезде? Көрдің ба Бәуен Қожа, иә. Ол районда, районада бір зоналы не болған, инспектор болған. Құзым бойлы кіседі, ой? Иә, қожа, өзіміздің қожамыз қой. Қожа, иә. Сосын Жүсіп, Алмасбай Жүсіп, Бәкірдің әкесі Жүсіп. Ол районада мал шаруашылығын жағы бір деген несінде істеген. Мал шаруашылығын? Иә, мал шаруашылығын, ауданда істеген қой. Екеуі де сол, біз шел, болды уақытта шел ауданына қараймыз. Түсіндің ба? Соған барғанда екеуі ана Жүсіп Малқын Бишері де екпіндінің адамы Балталы, ана қожа да өзіміздің қожамыз екеуі сол оның беделді асып тұрған сол ауданда басқарып тұрған екеуі болған. 210 ақтамақ қашар келеді. Жоғарыдан, осы әулие атамыз Қызылқасқа деген жаға бізде Қызылқасқа сиыр болды ғой. Соны мынау Жамбыл жақтан әкеледі. Енді қазір мынау малдардың бәрі кеше уағында совет үкіметі тарқағанда бәрі бір жыл шықты ғой малдар, иә. Енді сол заман сияқты сол уақыттарда малдың бәрі қырылды. Мал жоқ. Енді барып шамал бір коммуне дегенде үйім ашып, колхоз ашып, енді барып халықты дилендіру керек. Мал ұстау керек, жан жақтан мал әкелу керек. 210 ақтама қашар келеді. Ауданға. Осы әулиеті жақтан келеді енді осы мынау Жамбыл. 210 келеді, соның бешеуі пұқа дейді. Сол келіп, бөгеннен түседі. Келден. Бөгенге түскеннен кейін жаңағы бөгенмен Жүсіп екеуі ықы жоқ, тықы жоқ қарамайды. Бір жатып, бәрінде екпіндік аударып береді. Енді түсіне. Арты қырғын жанжал болады. Жанжал болғанда не қылады? Екпіндігі бәрін малдың бәрін айдап кеткен әкеліп екпіндігі. Екпіндігі алып келеді, атын екпінді қояды енді. Атын екпінді қояды. Адам мал келді. Мал келіп, мал келгеннен кейін жаңаш бар, жаңаш запқоз болған. Соғысқа кетпей тұрған. Сол жаңағы енді тіріліп, үйім болып, коммуна болып келе жатқанда жаңаш запқоз болған. Бекжұбан Сүлеймен Әбілтайдың әкесі парторг болған. Бекжұбан халқолдың басы Алтынбай бастық болған. Халқолдың бастығы Алтынбай, төңкерістің найманы. Жаңаш Зарсылат болған. Сүлеймен парторг болған. Кім? Жаңағы Бекжұбан. Бекжұбан халқолдың бастығының орынбасары болған. Ана 210 қашар келеді.
Сосын бұлар тұрып ойлайды енді. Ей! Біз енді бұның бәрін енді айтамын, мынау күнін көре алмай жатырмын мынау. Дейді да бір-бір кәдімгі сиырдан үй басына береді. Ол туа бастайды, желіндеп тұрғандарын кәдімгі ақтамаққа шығар ғой, бір-біреуден береді. Менің шешеме де жаңағы ағаға да бір қара сиыр берді, көрдім, дәу қара сиыр. Енді ол жаңағы тұқымы үлкен ірі ғой. Содан барғанда ағарған болып сиыр туып, жаңағы біздің жердің балтарының жағдайы шамалы өзгере бастады, басқа жерге қарағанда. Ал енді жаңағы қырғын, олар енді жаңағы сол бір жеті дән беріп берген ғой, енді жаңағы екеуі. Арты жанжал болып, жанжал болғанда не қылады? Сонымен барғанда балды жүз басын таратып берген, жүз басын барғанда жаңағы колхозға қалдырған. Бұның аты екпінді колхоз болсын дейді, екпінді. Сонымен атын екпінді қояды. Біздің ба, екпінді қояйық деп. Сонымен ағарған болғаннан кейін шамалы егіне кет, мына боқтай бер. Боқтай канал деген естідің ба арыға? Иә. Боқтай арығының жағасына жүгіре кет, мақта егет. Авангардқа барады ғой. Иә, авангардтан былай қарай шығады боқтайға. Сонымен барады егіне кет, шығырмен егет, шығырсыз егет. Дәриядан Нұртай деген атамыз Нұртай. Ол қай жерден канал қазу керек, қай жерден арық қазу керек. Өте білгір мұрат болған ғой. Сіз ба? Сонымен барғанда сол Нұртай боқтайды сағы Сырдариядан өзі жобалы әкеліп қазғызған. Сөйтіп су шығарған. Авангардтың бергі үстіне кіреді боқтай деген арық. Соған барғанда енді қараңызшы енді қандай. Сонымен барғанда ана суды дәриядан алғаннан кейін халықтың тұрмысы неше жақсара береді. Ана сиырды 10 сиыр, 100 сиыр туады. Оның сауып мемлекетке түседі. Не айтасың, екпінінен кіреді. Жаңағы шелігі, жаңағы сүт, жаңағы аймайы күнбе күн сүт өткізіп жатыр. Сонымен барғанда атын екпінді қойып, содан барғанда енді кейін келе келе кешегі соғыстың алдында 1112 қаракөл келіп қой сапқа Бұқарадан алдыртады. Оны да екпінді келіп береді. Бәгөмнен келген ғой енді. Бұқарадан келген ғой енді жаңағы қаракөл қойы. Біздің екпіннің қойының тұқымы көбейгені басқаларда ешқандай қарама да жоқ, қой да жоқ. Біздің екпіндіге барғанда жаңағы 1100 оны Нұрбек атаң баққан. Нұрбек атаң бағып, соны жаңағы 18000-ға толтырған жол Нұрбек. Кешеге дейін мен ферме болып келгенде. Сонымен қой бағады, сиыр қазағы сауыншылар сиыр бағады, бір-бір үйінде сиыр бар. Сонымен барғанда халықтың жағдайы жақсара береді біздің екпіннің.